сәлеметсіздер ме оқушылар мен хамза атындағы нөмір жүз сегізінші жалпы орта білім беретін мектептің физика пәні мұғалімі боламын бүгінгі сіздермен қарастыратын сабағымыздың тақырыбы спектрлер бүгінгі сабақта спектрдің қандай түрлері бар спектрлік құралдар спектрлік анализ туралы сөйлесетін боламыз ал егер дайын болсаңыздар онда бастайық оптикадан белгілі егерде біз ақ жарықты шыны призмадан өткізетін болсақ бізде жеті түрлі, түрлі түс пайда болады иә осындай ақ жарықтың жеті түрлі түске жүктелуін біз дисперсия деп айтамыз яғни мына суретте көрініп тұрғандай бізде мына үшбұрышты призма берілген иә осы үшбұрышты призма арқылы егер де біз ақ жарықты өткізетін болсақ бізде жеті түрлі түс пайда болады осы құбылысты біз дисперсия құбылысы деп айтамыз ал енді осы жарық сәулесін ә, сынатын ортадан өткен кезде пайда болатын жарық жолақтарын біз спектрлер деп айтамыз яғни бұл жерде міне ақ жарық сны призманы өткеннен кейін ол сынады иә яғни сынатын ортадан өткен кезде бізде пайда болатын бізде мынандай жарықтың жолақтары ол спектр деп аталады яғни мына жерде пайда болатын жеті түсті біз спектр деп айтамыз спектр ал енді осы жеті түрлі түсті біз жаттап алу үшін келесідей жаттауымызға болады каждый охотник желает знать где сидит фазан к деген ол бізде красный оранжевый желтый зеленый голубой синий фиолетовый каждый охотник желает знать где сидит фазан осылай біз түстерді жаттап алуымызға болады. яғни түсінікті ғой спектр дегеніміз яғни ақ жарықтың жеті түске жіктелуін біз дисперсия құбылысы деп айтамыз оны біз оптикада да өткен болатынбыз иә мынау бізде үшбұрышты призма осы арқылы мен ақ жарық өтіп жатыр сонда мына жақта жеті түрлі түс пайда болды оны біз дисперсия деп айтамыз жарықтың ә, сынатын ортадан өткен кезде пайда болатын жарықтың жолақтарын біз спектр деп айтады екенбіз мынау бізде спектр спектрлерді біз екіге бөлеміз шығару спектр және жұтылу спектрі енді ең алдымен біз шығару спектріне тоқталатын болсақ шығару спектрі дегеніміз зат шығаратын сәулелердің құрамында барлық толқын ұзындықтағы спектрлер болатын болса онда біз оны шығару спектрі деп айтамыз яғни сәуле шығару керек және осы сәуленің құрамында барлық толқын ұзындықтары бар болу керек шығару спектрін үш топқа бөлуімізге болады үш түрі бар біріншісі ол үздіксіз спектр екінші сызықтық спектр және жолақ спектр бұл бізде шығару спектрінің үш түрі енді әр біз жеке жеке тоқталатын боламыз ең алдымен үздіксіз спектр үздіксіз спектрге тоқталатын болсақ үздіксіз спектрлерді бізде жоғары температураға дейін қыздырылған денелер және жоғары қысымдағы қыздырылған газдар шығарады мынау үздіксіз спектрді біз мына төмендегі суреттен көруімізге болады яғни мына суретте үздіксіз спектр көрсетілген үздіксіз спектрді басқа спектрлерден қандай айырмашылығы бар үздіксіз спектрде түстер бір біріне жалғасып кеткен болады түстердің арасында айқын шекара болмайды мына суретке қарайтын болсақ бұл жерде түстер бір бірімен жалғасып кеткен олардың арасында түстердің арасында ешқандай шекара жоқ келесі сызықтық спектр қара экранда егер де бізде жеке жеке орналасқан жіңішке анық сызықтар болатын болса онда ол спектрді біз сызықтық спектр деп айтамыз төмендегі суретте бізде сызықтық спектр көрсетілген сызықтық спектрлерді жоғары температураға дейін қыздырылған сиретілген газдар және де кез келген химиялық элементтің қызырылған буы осылар бізде сызықтық спектрлерді шығарады әр газдың өзіне тән сызықтық спектрі болады мысалы мына суретті қарайтын болсақ бізде мына жердегі сызықтық спектрлер көрсетілген иә осы мына жерде көрсетілген әрбір түстің өзіне тән жиілігі болады өзіне тән толқын ұзындығы болады барлық сызықтық спектрлердің ішіндегі ең қарапайымы бұл бізде сутегі спектрі болып табылады сутегі спектрінде небәрі төрт сызық қана пайда болады төрт сызық болады ал қалған спектрлерінде төрт сызықтан көбірек болады ең қарапайымы бізде сутегі спектрі ал келесі бізде жолақ спектр жолақ спектрлерді молекулалары бір бірімен әлсіз байланысқан жоғары температураға дейін қыздырылған заттар шығарады төмендегі суретте бізде жолақ спектрді көруіміз мүмкін иә жолақ спектрдің басқа спектрлермен айырмашылығы жолақ спектрде бір жағы анық болады ал екінші жағы бұлыңғырланып бітетін жолақтардан тұрады шығару спектрінің үш түрімен танысып шықтық олар үздіксіз сызықтық және жолақ спектрлер иә ал енді біз жұтылу спектрмен танысайық жұтылу спектрі дегеніміз белгілі бір зат жұтатын жарықтың құрамына кіретін барлық толқын ұзындықтарының жиынтығын айтамыз жұтылу спектрін алу үшін біз егерде тұтас спектр шығаратын сәулелерді қандай да бір заттың бууы арқылы өткізетін болсақ қара сызықтар пайда болады жұтылу спектрін біз мына төмендегі суреттен көруімізге болады яғни бұл жерде қара сызықтарды көріп тұрсыздар иә қара қайдан пайда болды яғни тұтас спектр шығаратын сәулелерді біз қандай да бір заттың бұл арқылы өткізетін болсақ онда тұтас спектрдің бойында мына осы қара пайда болады ол қара ә, сол заттың қызған бо шығаратын жарық сызықтарының орнында пайда болады яғни мына жердегі қара сол зат шығаратын тұтас спектрдің орында пайда болады екен енді оқушылар сіздерде сұрақ туындауы мүмкін осындай спектрлерді біз қай жерде қолданамыз деген е. әр заттың өзіне тән спектрі болады біз осы спектрлерді талдау арқылы осы заттың құрамына кіретін химиялық элементтерін анықтауымыз мүмкін спектрлік анализ деген бар осы спектрлік анализді қолдана отырып біз химиялық элементтердің құрамын анықтауымызға болады енді спектрлік анализге тоқталатын болсақ спектрлік анализ дегеніміз не ол заттың шығару немесе жұтылу спектрін зерттей отырып заттың химиялық құрамын анықтайтын тәсіл болып табылады спектрлік анализді жүргізу үшін бізге құралдар керек болады мұндай құралдарды яғни спектрлік анализ жүргізетін құралдарды біз спектрлік аппараттар деп айтамыз солардың бірі ол екі түтікті спектроскоп болып табылады төмендегі суретте бізде екі түтікті спектроскоп көрсетілген осы арқылы біз заттардың химиялық құрамын анықтауымызға болады екен спектрлік аппараттардың жұмыс істеу принципіне тоқталатын болсақ мына келесі суретте бізде призмалық спектрографтың құрылысы көрсетілген бұл құрылғы негізі үш бөліктен тұрады біріншісі калиматор одан кейін призма одан кейін линзалар осындай үш бөліктен тұрады ә, зерттелетін сәуле каллиматорға келіп түседі яғни мына жақта бізде саңылау бар қарайтын болсаңыздар мына жерде саңылау саңылау бар мынау саңылаудан өткен сәуле бізде мына жинағыш линзаға келіп түседі осы жинағыш линзадан кейін сәулелер параллель быай призмаға өтетін болады мына параллель призмаға өтеді призмадан өткен сәулелер екінші линзаға түседі міне мына жерде бізде екінші линза бар иә осы мына екінші линзаға призмадан өткен сәулелер түседі ал линзадан кейін мына жерде экран орналасады осы экранда қандай да бір ә, заттың спектрін алуымызға болады екен бұл құрылғы ә, спектрограф деп айтылады ал егерде осы мына жерде экранның орнына көру түтігін орналастыратын болсақ онда мынай құрылғыны біз спектроскоп деп айтамыз яғни yani, бұл құрылғы бізде спектроскоп болатын болса егер де осындай көру түтігінің орнына біз экранды қолданатын болсақ онда призмалық ә, спектрограф пайда болады ал енді спектрлік аппараттарды спектрлік анализді біз қай жерде қолданамыз көбінесе астрономияда өте алыс қашықтықта орналасқан жұлдыздардың немесе аспан денелерінің ә, құрамын анықтау кезінде қолданылады осылай бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды егер сабағымыз сіздерге түсінікті болатын болса комментарийға өз ойларыңызды жазып қалдырыңыздар келесі сабақтарды жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыз